Баяғыда бір жарлы болыпты. Мінуге аты, ішуге асы болмапты. Бала-шағасы да көп екен. Мал дегенде маңдайына біткен жалғыз ғана қазы бар. Аштық атаң емес деген, тесік тамақ шыдата ма? Ақыр соңында сол қазды жемекші болып сойып пісіреді. Бірақ оған салатын тұзы да, қосып жейтін наны да болмайды. Сонда жарлы тұрып әйеліне: осы қазды тұзсыз, нансыз жегеннен де қанға апарып тартсам қайтеді? Сөйтіп одан бірнеше күн тамақ қыларлық астық сұрасам бола ма? Әйелі: мейлі, сөйтсең сөйте ғой дейді. Жарлы қанға пісірген қазды алып келеді. Тақсыр хан, дейді ол, мынау сізге әкелген сыйлығым еді. Аз да болса көптей көріп алыңыз. Барымыз әзір, жоғымыз жай, дейді жарлы. Хан болса: рахмет сізге, рахмет. Ал енді бұл қазыңды үй ішімізге бірдей етіп өзің бөліп бер, дейді де жарлының қолына пышақ береді. Ханның қанымы 2 ұл, 2 қызы, небәрі ханның өзімен 6 жан екен. Сонда жарлы қаздың басын кесіп алып ханның алдына қояды. Сіз үйдің басысыз, сондықтан сізге бас лайық. Ал бас мойынсыз, хан ханымсыз болмайды. Сондықтан сіздің қанымыңызға мойын деп мойынды кесіп ханымның алдына қояды. 2 аяғын кесіп 2 баласына береді. Сендер атаның жолын қуып ізін басасыңдар. Сондықтан сендерге аяқ лайық, дейді. Содан соң 2 қанатын кесіп 2 қызына береді. Сендер жат жұрттыққа жаратылғансыңдар. Ертең бойжеткен соң ата-ананың қасында қалмай құсқа ұқсап ұшып кетесіңдер. Сондықтан сендерге қаздың қанатын беруге тура келеді. Ал жарлы қонақ кеудесі жарлыға қалмақ деп қаздың бар етін өзінің жанына қояды. Хан жарлының әділ бөлісіне таң қалып, қарқ-қарқ күліп ырза болады. Өзін әбден сыйлап тамаққа тойдырып, астық беріп үйіне қайтарады. Мұны бір мырза естіп, жарлы бір қаз апарып ханнан мұнша сыйлық алды. Мен одан кемім бе деп жарлының қылғанын қызғаныш етеді. Сөйтеді де ханға ол бірден 5 қас пісіріп әкеледі. Хан: әкелгеніңізге рахмет, бірақ мұны 6-ауымызға тең қылып бөліп бер, дейді. Мырза олай салып бұлай салып көреді, бірақ қаздарды тең бөліп бере алмайды. Содан соң хан баяғы жарлыны шақыртып алып, мына қаздарды сен бөл, дейді. Жарлы бір қазды алып хан мен ханымға береді де: сіздер 3 болдыңыз, дейді. Енді бір қазды 2 баласына беріп, сіздер де 3 болдыңыз, дейді. Тағы бір қазды 2 қызына береді де: бұлар да 3 болады. Мына қалған 2 қазбен мен де 3 болдым, дейді. Сонда хан: міне, әділ болсаң осындай бол. Бізге де тегіс берді, өзінде ұмытқан жоқ, депті. Бере білген бөле де білер деген мақал осыдан қалған екен. Хан жарлыға тағы да қазынасынан көп сыйлық беріп қайтарады, мырзаны қуып жібереді. Құрметті менің оқырмандарым, соңына дейін тыңдаған болсаңыздар, менің каналыма жазылып, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.